Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында жем-шөп дайындауға және етті мал шаруашылығын дамыту бағдарламасын іске асыру жұмыстары жалғасуда. Облысымызда мемлекеттік жекеменшік серіктестік бойынша 105 жоба іске асырылмақ. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының Қарағанды облыстық филиалының директоры Ернар Күлпейсов ұсынылған жобалар таныстырып өтті. Ат үстіндегі емдом Қарағандыда мүмкіндігі шектеулі 12 балаға арнап ипотерапия курсы ұйымдастырылды. Қарағанды облысында жем-шөп дайындауға және етті мал шаруашылығын дамыту бағдарламасын іске асыру жұмыстары жалғасуда. Аймақтың агроөнеркәсіптік кешеніндегі жағдай туралы облыс әкімінің орынбасары Серік Шайдаров мәлімдеді. Облыста мал азығын дайындау жұмыстары жалғасуда. Қазіргі уақытта 1 673 000 тонна шөп жиналды. Бұл жоспарланған көлемінің 84% құрайды. Етті мал шаруашылығын дамыту бағдарламасын жүзеге асыру бойынша жұмыстар толық қарқынмен жүріп жатыр. Бағдарламаның маңызды бағыттарының бірі ірі қара мал басын артыру болып табылады. Ал аймаққа 10 000 бас ірі қара мал сатып алу қажет. Бұл тұрғыда қалалар мен аудандарға тиісті тапсырмалар да берілген. Асыл тұқымды мал сатып алуға республикалық бюджеттен қаражат бөлінді. Финансовая поддержка в виде кредитов и субсидий. Олар несие түрінде және субсидия түрінде қаржылай көмекпен қамтамасыз етіледі. Республикалық бюджеттен 6 миллиард теңге бөлінді. Кредит беру шарттары қолайлы. Облыс әкімінің орынбасары Серік Шайдаров кейбір қалалар мен аудандарда аталмыш бағыттағы жұмыстар баяу жүргізіліп жатқанын да тілге тиек етті. Олардың ішінде кенже қалғандары Ақтоғай және Ұлытау аудандары. Ал Осакаровка ауданы мен Жезқазған қаласынан мал сатып алуға өтініштер түспеген көрінеді. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов бір айдың ішінде бұл жағдайды ретке келтіруді тапсырды. Бұл сұрақты жеке тыңдайықшы мен де. Жақсы. Осы августтың аяғына дейін жағдайды дұрыстаңыз. Августтың осы тамыз айының аяғында мендер жиналыс өткізейін. Таблицу дайын. Бүгінгі таңда аймақ бойынша барлығы 3 000 бас ірі қара мал сатып алуға 52 өтінім келіп түскен. Сондай-ақ Серік Шайдаров Қазагро институттарымен бірге ауыл шаруашылығын басқаруды несиелендіру және субсидиялау шарттарын нақтылау мақсатында облыстың аудандарында бірқатар жұмыстар жүргізілгенін атап кетті. Айжарқын Сисен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облыс әкімі Ерлан Қошанов Бұқар Жырау ауданына жұмыс сапары барысында Ақнар құс фабрикасының жұмысымен танысты. Жыл басынан бері мекеме 4 000 тоннаға жуық өнім шығарған. Дегенмен бұл өткен жылы көрсеткіштен 7% төмен. Фабрика басшылығы жыл соңына дейін өндіріс көлемінің қарқынын жоспарға сай арттырамыз деп отыр. Фабрика биыл құс етінің бағасын арзандату үшін мемлекеттен 157 миллион теңгеден астам субсидия алған. Аймақ басшысы компанияның негізгі өнім түрлерімен танысты. Мұнда 420 адам жұмыс жасайды. Кәсіпорынның негізгі бағыты құс еті мен жартылай фабрикат өнімдерін дайындау. Фабриканың құс азығын дайындайтын жеке цехы бар. Алдағы уақытта жылдық өнім үлесін арттыруды жоспарлап отыр. Ол үшін фабриканың техникалық жабдықтық жағдайы жаңартылған. Бүгінде мемлекетпен кәсіпкерлердің табысты әріптестігі орнатылды. Бизнестің құқығын қорғау және тексерулер санын азайту бойынша да нәтижелер аз емес. Қарағанды облысында мемлекеттік жекеменшік серіктестік бойынша 105 жоба іске асырылмақ. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының Қарағанды облыстық филиалының директоры Ернар Күлпейсов ұсынылған жобалар таныстырып өтті. Сондай-ақ жарты жыл ішінде атқарылған жұмыстарға да тоқталып кетті. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында ұсынылып отырған 105 жобаның 28-іне келісім шарт жасалса, 77 бойынша құжаттама әзірленуде, ал қалған 7 жоба биыл жүзеге аспақшы. Негізінен жеке инвестициялар денсаулық сақтау, білім, спорт және коммуналдық шаруашылыққа бағытталған. Аталмыш жобалар айтарлықтай мемлекеттік органдармен өзара әрекеттесу кезінде кедергілерді жояды. Қазіргі уақытта белгіленген жұмыстар бар және олар жүзеге асуда. Биыл 7 жоба іске асырылды. Бүгінгі таңда бірқатар кездесулер өтіп, қолдау көрсетудеміз. Сондай-ақ бизнес жобалары әзірлеуге көмектесеміз. Палата мемлекеттік және жекеменшік секторлар арасындағы тетіктерді қолданудағы табысты тандемді қалыптастырды.
Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасын директор Ернар Күлпейсов палата қызметінің басты мақсаты бизнестің құқықтары мен мүдделерін қорғау екен атап өтті. Осы бағытта өткен жылы көптеген жұмыстарды атқарылған көрінеді. Өңірде бизнесті қорғауды қамтамасыз ету жұмыстарын кәсіпкерлер құқығын қорғау жөніндегі кеңес атқарады. Поступило более 200 обращений. Бізге 200-ге жуық ұсыныс келіп түсті. Олардың 108-і, яғни 30%-ы оңтайлы шештік. Ал тексеріске келетін болсақ, біршама азайғанын атап өту керек. 2017 жылы тексеріс 20%-ға кеміді. Биыл статистика жүргізген жоқпыз. Оны кейін көрсететін боламыз. Сондай-ақ палата негізінде өткен жылы іскерлік қызмет көрсету орталығы құрылған болатын. Онда мемлекеттік жекеменшік әріптестікке қатысты сұрақтар бойынша жүгінуге болады. Ал 1 тамыздан бастап Атамекен сервис порталында электронды түрде қызмет ұсыныла бастаған. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Ат үстіндегі ем-дом. Қарағандыда мүмкіндігі шектеулі 12 балаға арнап иппотерапия курсы ұйымдастырылды. Осы мақсаттар үшін қалалық бюджеттен 4 миллионнан астам қаржы бөлінген. Как зовут коня, на котором ты занимаешься? Лошадь. Ну как его имя зовут? Как? Борька? Борька. Борька, да? 8 жасар Артем туылғаннан бастап сал ауруына шалдыққан. Ата-аналар балаларын аяғына тұрып кету үшін барлық мүмкіндікті пайдалануда. Артемның әкесі Вадим Маслов иппотерапия курсы жайында бұрыннан естіген айтады. Қалалық әлеуметтік бағдарламалар бөліміне барып білгеннен кейін карат ат клубына аптасына бірнеше мәрте келіп тұрады. Мұнда арнайы сертификаттары бар нұсқаушылар жұмыс істейді. Азамат ұлына иппотерапия ұнайтынын айтады және Артем келесі сабақты тағатсыздана күтетін көрінеді. Сразу было видно, что вот он даже не боится животных, он к ним тянется. Әрине, бірінші күннен ақ балама ұнады. Жылқыдан еш қорықпай керісінше күнде келгісі келеді. Бұл жерде барлық жағдай жасалған және курс аяқталғаннан кейін балалар аттармен уақыт өткізеді. Қазір мүмкіндігі шектеулі балаларды иппотерапия әдісімен емдеу қарқынды жүргізіліп келеді. Атпен серуендеу ең алдымен тамаша массаж. Ат үстіндегі адамның барлық бұлшық еті жұмыс істейді. Бұл сал ауруына шалдыққан балаға ең қажетті жаттығу. Ал жылқының тері адамның бойындағы суықты шығарып, тамырдағы үйіп қалған қанды жүргізеді екен. Осы мақсатта қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің мамандары сал ауруымен, даун синдромымен, аутизммен және басқа да аурулармен ауыратын балаларға иппотерапия курсын ұйымдастырды. Айта кету керек, қызмет түрі қалалық бюджет есебінен ұсынылды. Айына 12 баладан осындай жаттығулар алады. Енді былай қарасақ, бұл қалалық бюджеттен бөлініп отыр. Қаражат 4 миллионнан астам биылғы жылға бөлінді. Аурудың түрлері аутизм, даун, ДЦП мен ауыратын балаларға бұл реабилитация және оңалтудың абилитацияның бір жақсы түрі және буындардың қимылдауына қозғалысынан бұлар жаңағы атан айтып кетті ғой жақсы нәтижелер беріп жатыр. Ата-аналар балаларының атпен өткізген уақыттан кейін өздерін жақсы сезінетіндерін айтады. Ем курс аяқталғаннан кейін кішкентай қарағандылықтар 4 аяқты достарын тамақтандыруға да мүмкіндік алады. Айжарқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының психоневрологиялық диспансерінде мамандардың білімдерін шыңдау мақсатында 6 күндік оқу семинары өткізілуде. Бұл бағдарламаның мақсаты психикалық ауытқулары бар науқастарға сапалы психотерапевтік көмек көрсету болып табылады. Тіпті аталмыш оқу жиынына Ресей мемлекетінен арнайы мамандар да шақыртылған екен. Равиль Назыров Кеншілер шаһарына осымен 2-ші мәрте келіп отырған көрінеді. Медицина ғылымдарының докторы бұл жол әріптестеріне психикалық ауытқулары бар науқастар демдеуде заманауи психотерапияны қалай қолдану керектігін үйретуге келген екен. Атап өту керек, бұл іс-шара Қазақстан Республикасының психикалық денсаулық қызметін дамытудың жол картасын іске асыру мақсатында ұйымдастырылды. Семинардың бірлескен білім беру бағдарламасы 6 күнге созылады. Менің бұл қалаға келудегі мақсатым өз білгенімді осы жақтағы әріптестеріме үйрету болып табылады. Мұндай шаралардың мамандарға берері көп. Себебі бұл жерде мамандар өзара тәжірибе бөлісіп, білмегендерін бір-біріне үйрете алады. Алдағы күндері біз психикалық ауытқулары бар науқастар демдеуде заманауи психотерапияны қалай қолдану керектігін үйренетін боламыз. Оқу семинарына 70-ке тарта ақ халатты қатысуда. Олардың барлығы психикалық денсаулық саласында жұмыс істейді. Олардың ішінде психиатр, психотерапевт, нарколог және психолог бар.
Сондай ақ мамандар осындай оқу жиындарының берері көп екендігін атап өтті. Бұл жерде жаңағы денсаулығы дұрыс емес, ауытқушылығы бар адамдармен жұмыс жасаймыз. Яғни бірінші алдын ала қарау, жүргізу, сонымен қатар бұл жерде біз отбасылық жағдаймен тығыз қарым-қатынастағы жұмыстарды психикалық тұрғыдан ауытқушы жұмыстармен қарым-қатынас жасауға отбасымен бірігіп жалпы бұл жерде біз үлкен мағлұмат алып жатырмыз. Семинардың білім беру бағдарламасы клиникалық психотерапияның міндеттерін, ғылыми әдістерін және тұжырымдамаларын талқылады. Мамандардың айтуынша, жақын арада Қарағандыда заманауи психотерапияны дамытудағы жаңа үрдістер енгізілетін болады. Айдар Дәренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Осакаровка кентінде қызметтік міндеттерін атқару барысында ажал құшқан милиция қызметкерлерін еске алу шарасы өтті. Беслан Аушев пен Геннадий Касапидидің өмірден өткеніне биыл 33 жыл толып отыр. Тәртіп сақшыларын еске алу шарасы марқұмдардың рухына арнап орнатылған ескерткіш маңында ұйымдастырылды. Осакаровка кентіндегі еске алу шарасы қос азаматтың ескерткішіне гүл шоқтарын қоюдан басталды. Атап өту керек, милиция қызметкерлері 1985 жылдың 3 тамызында қызметтік міндеттерін атқару барысында көз жұмған еді. Бүгінде өз ісіне адал болған жандарды әріптестері мақтанышпен еске алды. Осакаровка ауданында осыдан 33 жыл бұрын қос милиция қызметкері қайтыс болған еді. Солардың құрметіне бүгін біз еске алу шарасын өткіздік. Айта кету керек, ол азаматтар қаруланған аса қауіпті қылмыскерлерді ұстау барысында көз жұмды. Ол кісілердің жасап кеткен ерлігі келер ұрпаққа үлкен үлгі болатынына сенімдімін. Салтанатты шарадан кейін қатысушылар операция «Гром» атты көркем фильмді тамашалады. Бұл фильмде Осакаровка ауданының ішкі істер басқармасының қос қызметкері жасап кеткен ерліктер туралы толығырақ баяндалды. Қарағанды облысының ішкі істер департаментінің мамандары мұндай шараларды қызметкерлер арасында адамгершілік психологиялық ахуалды нығайтуға және жас буынға патриоттық сезімді қалыптастыру мақсатында жасап отыр. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар, жүздескенше.